не үшін істедім дегендей болады сұрақтар кейде. Кім үшін дегендей де болады кейде. Ғабит әкесінен ерте айырылды, ал анасы жалғызын өбектеп еркелетіп өсірді. Ұлы дінге қызыққанда қолдапты, ондағысы жаманнан алыс жақсыға жақын болады деген ой еді. Бірақ дінді кімнен, қалай үйренген қадағаламаған. Қылмыстық кодекстің 9.1 бабымен айыпталған Ғабиттің биыл қапасқа қамалғанына да 9 жыл. Бұл ұстазы жоқтың ұстазы шайтан дегеннің айғағы. Мектепте оқып жүргенде класстастарым, бір-екі бауырым, класстасым ислам қабылдаған, брат деп тартады, ахи деп айтады. Сол мені қызықтырды шынын айтсам. Себебі өзім жалғыз өскеннен кейін сондай бауыр болғанын қаладым да, сол себепті мен намаз оқып бастадым. жылы Ғабит колледжге түседі. Пәтер жалдап, телефон сатады. Сол жерде Жол Мырза дегенмен тонның ішкі бауындай жақын жүріп байланады. Радикалды уағызшыларды тыңдап, өмірден түңіліп, зайырлылықтан жиренеді. 2012-де колледжге түстім. Сол кезде лекциялар тыңдап бастадым. Саид Бурятский лекциясы. Как раз 2011-де Ақтөбеге келіп кетті. Сол Саид Бурятский солмен кездесіп, солардың дағуаттарын тыңдап, сол себепті болды причина. Неверующілердің нелері болады дейді, олар тонауға, өлтіруге болады деп, сондай доводтармен, ученыйлардың нелерімен алып келіп берді, сондай болады деген сияқты. Дінді енді түсініп келе жатқан, енді жаңағыдай намаз бастап жатқан адамдар бар. Олар алады, тікелей сол нәрсені қабылдайды. Діни білімі жоқ адамға бір адамды ғалым деп таныстырса, оның жазған кітаптары әрбір айтқан сөзі ол үшін қымбат бағалы нәрсе болып кетеді. Сондықтан солай Абдул-Вахабтың идеологиясы солай кіріп отыр. Ақтөбе 2012 жылдың 21 маусымы. Ғабит ахи деп аға тұтқан таныстарымен алдын ала сөз байласып, заңсыз ақша табуды ойластырады. Олар 3 адам болып такси тоқтатады. Жүргізушіге күш қолданып, көлігін тартып алмаққа талпынады. Қасындағы баланы баллончик бар, газ баллончик, көзіне себет олар. Сол кезде шығып қашып бастайды, артымыздан қаламыз, соны үшеуміз. Сол кезде қолын аяғын байлап жатқанда алдан гаишниктер келіп қалады. Қасындағы Жол Мырза дейтін бір сол атады, сол біреуді гаишникті. Қалай қиналдыңыздар? Қасындағы ауылдың баласы бар, байғайдың баласы, өзінің үйінде тұрған аңыз мылтығы, соны алып келді, бір мылтық. Тиген ол, сыралар теккен оқ. Сол қайтыс болған сол. Такфир деген біреуді күпірлікте айыптау деген сөз. Яғни өзін мұсылман деп санаған адамды діннен шығару деген сөз, мұсылмандықтан шығару деген сөз. Өкінішке орай бұл практика жамағаттың қолына беріліп қалған да. Такфир мәселесімен мұсылман елі бар ғой, мысалы, мұсылман елінде мұсылман патшасы бекіткен шариғат қазысы ғана шығарылады да негізінде. Бұл үштік қамыс арасына жасырынып, берілмеуге бекінеді. Алайда қашып құтылмайтындарын түсінгенде қаладағы атақты емшінің үйіне басып кіреді. Күштік құрылымдарда оқиға орнын дереу қоршап, өз еріктерімен берілуді сұнған. Бірақ лаңкестер не бұйрыққа бағынбады, не аналарын тыңдамады. Нәтижесінде 2 радикал оқиға орнында мерт болды. Ал 17 жасар Ғабит есін жансақтау бөлімінде бір-ақ жейді. Деструктивтік діни ағымдар діндарлығын халқы ретінде қолданып, бетперде сақылды қолданады. Қылмыскерлер қылмысқа барғанда бетперде киеді ғой, өздерінің бір шынайы бетін көрсетпеу үшін, шынайы оларды танымау үшін. Сол сияқты бұлар да жаңағы діндарлығын солай пайдаланады. Нақтысында олар шынайы дінге сенбейді. Бұл жерде идеологияның күші күштірек болып тұр. Аятты немесе хадистерді тікелей түсінуінде жатыр. Тәпсірлерден оқымағандығы, немесе белгілі бір ұстаздардан мәтіндерге қатысты берілген түсіндірмелерді тыңдамағандығының кесірінен джихадты қолдап отырады. Ғабитпен біз сенім тұрғысынан
сабақтар өткіземіз. Ғабиттің әлі өтелмеген мерзімі 3 жыл. Теологтардан сабақ алып жүр. Ұлт жоқ, тек дін бар деп ел ішін ойрандамақ болған ол қазір сабасына түскендей. Енді жастарға айтатын сүйем, ең бір қателік дейді ғой, асығыстыққа салмау керек та, эмоцияға салмау керек дейді ғой. Теологтар бар қазір. Бұрын шынымен 2012-де теологтар болмаған, түсіндіретін шынды айтсам ешкім болған жоқ ол кезде. Ғабит білімі таяз, дүмше сымақтардың шалдыр шатпағына иланып, өзгенің қолындағы көсеу болған тек түрмеде түсінгендей. Қазір оның сүйегі аман болғанмен санасы мүгедек. Емдеп жазу теологтарға тапсырылды. Анам маған айтқаны, енді сен өзің үшін өмір сүр дейді. 12 жылым бар деп. Анам шыққанша анам осы тірі сол қасына барғым келеді. Басқа ештеңе емес.